Биликтин кайнар көзү ол халык. Демек, Бухара өзүнүн алдагы тагдырын өзү аныктады. Мемлекеттин эртеңи үчүн алкынып согатын жүрөктүн көптүгүн көрсөтөт. Бир жагынан карасаңыз, мынау келген көктөм менен бирге эл козголду. Эл менен бирге сен козголду. Сен козголгон артынан жылылыктын келетиндиги анык. Жыл кустары жетет. Және жақсылықты қанатына байлап келеді деп үміттенемін. Референдумның маңызы біздің мемлекетімізде үш билік бар. Атқарушы билік, президентіміз бастаған, заң шығарушы билік, парламент және сот билігі. Осы референдум арқылы, не референдумның нәтижесінде үш биліктің күштерін, құқықтарын тепе-тең қылу.